Сырдария аудандагы дауыс берүү участкалары жергиликтүү убакыт менен таңгы саат 6'da ашылды. Тургундар 7'den баштап дауыс берип жатыр. Дал азыр ошол аудандын әрптесим Акимжан Жолтоев тикелей байланышка чыгып тур. Акимжан, кайырлы таң, референдум калай өтүп жатыр? Халыктын белсенділігі калай? Эфирдесің. Assalamu alaikum Talman. Ya ben kadar ünlü bir kişi dağız verim. Uçak kesin yatırımın. Hangi jenisinden beri biz o şirketin baytağanımız. Tırgınların yüzyıldığı jahsı. Adamın gibi dağız verim zarkanlarının altında ünlüdürde jahsı kadar. Әсіресе елдің қазыналы қариялары әсіресе өлім көрсетінің таңдауларын жасап жатыр. Тіпті жүзге жастағы соғыс ардагері Яхия Қадыровқа келіп дауыс берді, өзінің батасын беріп саяси науқанның ойдағыдай өтуіне тілектестігімізді талқылау кезегінде референдум комиссиясының мүшелері қарт майдангерге құрмет көрсетті. Енді мендегі қолда бар ақпаратқа сүйенсек, жалпы Сырдария ауданы бойынша 18 референдум учаскесі бар, онда 27944 дауыс беру тіркелген екен. Барлық учаскелерде дауыс беруге жағдай жасалған, мүмкіндігі шектеулі жандармен учаскеге келе алмайтын егде кісілерге арнайы жылжымалы нәшіктер үйлеріне апарылатын болады. Үйден мендегі әзірге ақпарат осы. Рахмет, Сырдария ауданынан тікелей байланысқа шыққан әріптесім Әкімжан Жолтаев.